өзіміз Астанада тұрып жатып, көшпендер ойындарының басты этно ауылына бармағанымыз ұят болар деп, ұлымыз екеуміз Қазанат ипподромы жағына жол тарттық. Хулиган. 10-шы автобуспен Астана аренаға дейін жетіп қалдық. Ол жерден этноауылға автобустар жүреді деді, бірақ автобустардың бәрі лық толы. Таксимен барамыз ба деп ойладық. Бірақ әйтеуір келесі келген автобуста орын болды. Соған отырып ипподромға жетіп қалдық. Міне басты этноауылға да келіп қалдық. Өте керемет, іші кең, үлкен екен. Бірақ өкіншісі, баламның мазасы қашқандықтан барлық облыстардың киіз үйлерін аралай алмадық. Смотри, экспонаты. Где манюшки? Ну, это кота, это кота. Мынау біз кіре алған жалғыз ғана киіз үй. Балам шаршап, мазасы қашқандықтан біз көп жүре алмадық. Негізі барлық облыстардың киіз үйлерін көруіміз керек еді. Әсіресе Қостанай облысының
киіз үйін көру керек еді. Ең жақсы киіз үй Қостанай облысына келген. Өзім Қостанай облысынанмын. Арлан, деся, жаным, деся, только карса. Қысқаша айтқанда, этноауылға келіп, бар көрген қызығымыз балам түйеге мінді, қуанды, соғанда шүкір айтамын. Және бір ғана киіз үйге кіріп, жаңа әшекейлерді видеоға түсіріп үлгердім. Осы тойғанымызбен үй жаққа қайттық. Арнайы автобус Азия паркке дейін келді. Біз сол жерден түсіп қалып, үйге барам дегенбіз. Бірақ баламына мешітті көріп, мешітке кірем деді. Мешітті өте жақсы көреді. Неге дейсіздер ма? Үйткені мешіттің іші кең. Ешкім ұрыспайды, рақаттанып жүгіреді. Мешіттің ішінде бір келіншек баламның қолына ішіне кәмпит, бауырсақ салынған шағын қалта ұстатты. Өзіміз этна ауыл жақтан қарнымыз ашып келе жатқан, ол жақта тамақ сатылмайды екен. Мына бауырсақты жеп, шамалы болса да жүрек жалғап алдық. Рахмет айтамын келіншекке, тілеген дұға тілектері қабыл болсын. Маған бер жарысын. Рахмет жаным. Аспан ашық. Керемет. Мештен шығып, бәйтерек жаққа барайық дедік. Жолай балам осы кафеге мені болмай кіргізді. Сыртында ағылшынша SF деген жазу бар. Бұрын сонда бұл кафеде болмаппын. Іші таза, тыныш, бала ойнайтын жер бар екен. Тағамдары өте дәмді. Балам өзінің сүйікті картошка фриін алып, мені мәз болдыр. Жүрек жалға балғаннан кейін бәйтерек жаққа жол тарттық.
жарты жаным. Ты моя солнышко. Вот, сюда дерево. Вот здесь тоже одна он. Кюзюлер. Байтерек мэнс. Астананан символ найналан. Байтерек. Театрализации традиций и обрядов казахского народа, представленных в обращении к традиционному песенному наследию и авторским сочинениям национальных композиторов, исполняющихся в современном звучании хора акапелла. Основной лейтмотив программы – театрализация. Удачи! Аня Арланда, Улим Айтбатыр. Она и так. Акапелла. Менің ерекше балам шаршағандықтан осы жерден такси шақырып үйімізге аман-есен жеттік. Видеоны қарағандарыңыз үшін рахмет.